ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі көрермен. Төл арнаның тікелей эфирінде танымды сазды Күншуақ бағдарламасы, эфир тізгінінде Күншуақ жәми. Жаңа жұмыс аптасы жағымды жаңалықтарға толы болсын, сәтті қадамдар, игі амалдарыңыз мол болсын деген ізгі тілегімізді арнаймыз. Бағдарламамызды бастамас бұрын әуезді әнге кезек берейік. Төл арна қосулы болсын. Құрметті көрермен, Күншуақ бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Бүгін бізбен түрлі сұхбат құратын мазмұнды әңгіме өрбітетін меймандарымызбен таныс болыңыздар. Нұрсұлтан Сәрсенбаев, Батыс Қазақстан облысы жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы басшысының орынбасары, және де Бекзат Рамазан, Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің күйшісі, Жанболат Асқаров, Жастар рухы жастар қанаты Батыс Қазақстан облыстық филиалының жобалар жөніндегі менеджері, және де Сағдат Нұғман, Батыс Қазақстан облысы Садағату және Дартс Федерациясының президенті. Қош келдіңіздер! Өздеріңізді Күншуақтың төрінен көргенімізге қуаныштымыз. Алтын уақыттарыңызды арнап келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жалпы бүгінгі бағдарламамызда өздеріңіздің бастарыңызды біріктіріп, мереке күндері өткен керемет шараларды көрерменге толыққанды ақпарат беріп, тарқатып айтпақпыз. Алдымен осы бір домбыра күнінің қарсаңында 3 күндік жоспар дайындалған болатын, игі амалдар жүзеге асқан болатын, осы туралы тарқатып айтып берсеңіз, Нұрсұлтан мырза. Қайырлы күн, біріншіден баршаңызға алғысымыз шексіз. Осылай ескеріп, еліп, біздерді қонаққа шақырып отырғандарыңызға көп-көп рахмет. Ұжымдарыңызға, өздеріңізге сәттілік тілейміз. Енді біздер жастар саясатымен айналысатын мекеме болғаннан кейін жастардың басын қосып, осы өңірімізде қандай да бір іс-шара, жастарға қатысты іс-шара іске асып отқан кезде, соның ұйытқысы болып сол жерде жүргеннен кейін өзіміздің төл өнеріміз, төл аспабымыз, ұлттық, яғни кешегі тағылымы терең тарихымызбен сабақтасып, болашақпен астасып жатқан кешегі махамбеттердің серігі болған, кешегі құрманғазы Тәттімбет жаңағы Дәулеткерейдің серігі болған киелі аспап, қазақтың ұлттық құндылықтарының бірін дәріптеу, осындай бір ұлттық жаңағы мереке күні белгіленіп, яғни мерей асқақтап тұрған кезде, енді біздер жастар жағынан да өзіміздің қолымыздан келгенше жаңағы шараларды ұйымдастырған болатынбыз. Енді біздің өз батыстың домбыра дегенде енді бір бүйрегі бұртып тұрады ғой. Кешегі жаңағы мұхиттар, одан жаңағы ғарекеңдер, Ғарифұлы Құрманғалиев, бәрі сол жаңағы Дина Нұрпейісова апамыздың өзі батыс өңірінің, яғни Атырау облысының тумасы, сол жаңағы аталарымыздың, бабаларымыздың барлығы осы домбыра дегенде тіптен Қадыр Мырзалиев атамыздың өзі қосішектің бірін қатты, бірін сәл-пәл кем бұра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп жырлап кеткен екен. Сондай бір ұлтқа, жаңағы жастарға өте пайдалы аспаптың бірі болғасын, біздер енді осы күнді бейжай қарамай, жастар тарапынан да бір үлесіміз болсын. Әрине, мәдениет саласынан да, басқа да салалардан тиісінше жақсы деңгейде тойланып жатыр. Концерттер ұйымдастырылып жатыр, одан да үлкен ірі шаралар ұйымдастырылып жатыр. Алайда біздер жастар жағына қарай, кішкене бір өзіміздің үлесімізді қосайық, жастар арасында насихат жасайық деген мақсатта, қазір енді елбасымыздың да тапсырмасы сондай болып тұр ғой, ұлттық жаңағы киімімізді, ұлттық нақыштағы жаңағы домбырамызды өзіміздің ұлттық түпсанамызға қайтуы болып тұр ғой, қазір мақсат саясаттың өзі. Сондай нәрсе болғаннан кейін біздер енді 3 күндік етіп жоспарладық. Жаңағы Батыс Қазақстан облысы ресурстық орталығы бар, және жастар рухы филиалы бар Батыс Қазақстан облысы. Біздер 3 күндік шара етіп ұйымдастырдық. Бұл жерде бірінші күні жаңағы домбыра тартта сыйлық ал деген акция жүргіздік. Бұл жерде жаңағы жалпы жастардың арасында көшеде болсын, мейлі базар аймақтарында болсын, біз жастардың арасында аралап жүріп, яғни домбыра, киелі домбыраны қолымызға алып жүріп, кім жаңағы тарту білет, кімнің қолынан әйтеуір бір ойнау білет деген сияқты бағытта домбыраны ұсынып, кім жаңағы келістіріп домбыра ойнаған жаңағы тұрғындарымызға, қала жастарына сыйлықтар табыстау арқылы домбыраның жаңағы мерейін үстемдеттік, аздап осы мерекелік көңіл күй сыйладық деген ой болды. Сондықтан солай бізде бірінші шараның бірінші күні жаңағы домбыра тартты сыйлық ал деп белгілеп алдық. Одан кейін екінші күнгі айдарымыз бізде кім таныды деген, бұл жерде яғни домбыраға қатысты ақындар, күйшілер, айтыскерлер, кешегі дүлділдер деген сияқты. Біз сол жерге жаңағы ол кісілердің суреттерін тауып алып,
жана Курманғазы атамыздың сөреті бар, онан кейін жана Дина Нұрпейсова апамыз, Дәулет Керей бар, сөреттерін жанағы тауып алып, сол сөреттерді халықтағы, яны, жастарға көрсетіп біріншіден, жастар кім қайсы таныр екен, танымаса өзіміз таныстырып дегенде, бұл бір идеология деп ойлаймын менше. Яғни қолымыздан келгенше сол аталарымыз ұмытылмасын, осындай ұлттық өнерді, небір мықты күйлерді қазаққа сыйлаған аталарымыз, бабаларымыз, әжелеріміз бар, және де тек қана бұрынғы тарихи тұлғалар емес бұл жерде. Бұл жерде қазіргі күнде де домбыраның жанына серік етіп ұлттық өнерді арқалап жүрген ағапаларымыздың да суреттерін көрсету арқылы, яғни кім таныды деген айдарды ұйымдастырып, таныған адамдарға сыйлығымызды беріп, танымаған кісілерге өзіміз жаңағы өзіміздің білгенімізше айтып, осындай кісі болған деген сияқты жастарға бір келелі бағытты ұсына алдық деп ойлаймын. Онан кейінгі ең соңғы күні домбыра пати деген шарамыз ұйымдастырылды. Бұл енді сол жаңағы өткен шараларымыздың жаңағы соңғы күні, айтқанда бұл жаңағы тұңғыш президент паркінде ұйымдастырылды. 50-ге жуық жаңадан жас буын енді ғана домбыраны тартып жүрген бүлдіршіндерімізді шақырып, онан кейін жаңағы Бекзат деген өзіміздің өңірде атағы шыққан былай дәстүрлі осы домбыраны жанына серік етіп жүрген бауырымыз, ініміз дейміз, сол жігітті шақырып, бұл жердегі мақсат жаңағы артында отырған 50 жаңадан өсіп келе жатқан жас буынға, міне алдыңғы аға буын ағаларын көрсетейік, халыққа көрсетейік осындай нәрсе болатқанын деген сияқты бағытта жасадық. Ол жерде 50 домбырашы, жаңағы президент паркінде адам көп жүреді, халықтың алдына шығып күй тартты, жаңағы ойындар ойнаттық, ол жерде түрлі жаңағы сұрақ жауап деген сияқты, күйлердің авторы кім, сол бойынша халықтың арасында да, жалпы сол жарысқа, сол шараға қатысушылардың арасында да домбыраны насихаттайтын бағытта сұрақтар қойып, сондай бір жақсы бір кеш өтті деп ойлаймын. Жаңа сұрақтарға жауап бергендерге әлбетте біздер сыйлықтарымызды қолымыздан келгенше соларды беріп, сонан кейін жаңағы дәстүрлі өзіміздің күйлерімізді орындап, керемет бір халыққа көңіл күй сыйладық деп ойлаймын. Рухани кеш болды. Рухани, иә, өте. Жақсы, жалпы жоспарланған мерекелік шараның тізімінен өзге, өзінің өнерін ортаға салам деген біздің тұрғындарымызға ешқандай шектеу болған жоқ па? Болған жоқ, иә. Қала тұрғындарының белсенділігі қандай екен? Қала тұрғындарының белсенділігі енді жалпы көңіл көншітеді әрине, алайда әлі де бізді халықта қолынан келсе де камерадан ұялады деген сияқты. Кейбір адамдар күйді жақсы бір білмейтіндіктен соны халық алдына шығаруға ұялады. А негізі мен ойлаймын, біздің қазақтың жастары өзіміздің ұлттық домбырамыздан ол ешқашанда мен ойнай алмайды екенмін, мен басқаша не істейді екенмін деген сияқты ой болмау керек деп ойлаймын. Тарта алмасақ та әйтеуір бір күмбірлетіп күйін келтірсек те шертуде ол исі қазаққа тән нәрсе болу керек деп ойлаймын. Сондықтан да әрдайым шақырам, көшеде де басқа да шаралар ойындастырып жатса, сіз әйтеуір бір үлесіңіз болса да көрсетсеңіз, қазақтың осы өзінің ұлттық аспабын әлі күнге дәріптейтін, жақсы көретін, сүйетінін халық әрдайым көрсете білсе екен деген тілегіміз бар. Жақсы, керемет. Жанболат мырза, сөздің кезегін өзіңізге берейік. Жаңа аталған түрлі шаралардың басы қасында жүрген белсенділердің бірісіз. Жалпы біздің қаламыздың тұрғындарының жаңағыдай айтылып жатқан ұлттық аспаптың тарихына байланысты, жалпы оны шертуге байланысты қойылған сауалдарға қаншалықты жақсы жауап берді? Жалпы белсенділік қандай? Қайырлы күн. Иә, осы домбыра күніне орай біз осы Батыс Қазақстан облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықпен бірігіп осы өткізген болатынбыз. Жаңағы соңғы айтқан домбыра патиші бұл осы алдағы өткен шараларды қорытындылау мақсатында өткен бір мерекелік концерт. Бұл жерде жай ғана басты мақсат жай ғана домбыра тартуды көрсету емес, бұл деген керісінше домбыраны жастар арасында насихаттау. Өйткені қазір көбі жастардың көбі қазір ұлттық өнерге қызықпайды. Сол мақсатта біз бұл домбыраны кеңінен насихаттауға, жастардың арасында оны танытуға өткізген шарамыз. Жаңа қала тұрғындарының белсенділігі туралы айтсам, ойнай алатындар бар, көбі деген өзі келіп, мысалы, қызығушылығын танытып, ойнап көрсетті бізге, бірақ та қалай айтсам болады. Кейбірі көбінесе, бірақ та көп адам домбырада ойнай алмаймыз деп айтып жатады.
бірақ та біз бұнымен тоқтап қалмаймыз, керісінше арғы насихаттауға тырысамыз. Және де жаңа айтып өткен бұл домбыра пати кешінде жаңадан бастап келатқан жастар өнер көрсетті деді. Бұл бізде Кемел өнер мектебінің атынан балаларды шақырып, осы жаңадан ойнап оларды көрсетуге, олардың ойнағанын көріп, біз мүмкін басқа да халық, біздің қаламыздың халықтары осы балалардың ойнағанын көріп, керісінше оларды осы домбыра ойнау қызығар деп осы мақсаттарды өткізген болатынбыз. Жалпы ұлттық аспапты дәріптеу, қала тұрғындарының қызығушылығын ояту мақсатында өткен шара ғой. Жалпы жаңа айтып жатырмыз, қала тұрғындарының өте жақсы белсенді екенін байқадық деп. Ал қандай күйді көп орындады? Көбінесе осы Құрманғазыге адай, Балбырауын деген күйлерді көбінесе орындады. Жаңа біздің танымал тұлғаларымыз, жалпы күйге қатысты тарихтағы дүлдүлдерімізді біздің көрермендерге, жалпы біздің қаланың тұрғындарына жасырған екенсіздер. Кімдер ерекше танылды? Кімдерді жақсы біледі екен біздің жастар? Көбінесе сол Құрманғазы, Дина дегендер, Тәттімбет, сол жырауларды біледі екен. Көңіл толтыратындай ғой. Иә, көңіл толтырады. Тарихқа деген қызығушылық бар, жоғары өте. Жақсы, рахмет. Бекзат мырза, сөздің кезегін өзіңізге берейік. Жалпы есі қазаққа ортақ мереке сіз үшін айрықша болар. Жалпы домбыраға деген қызығушылығыңыз қалай басталған еді? Қайырлы күн баршаңызға. Күні кеше ғана өткен 7-ші шілде ұлттық домбыра күнімен баршаңызды құттықтаймын. Шілде айының алғашқы жексенбісі домбыра күнінде бекітілді. Оған көптеген шаралар ұйымдастырылды. Сол шараларға үлесімізді қостық. Өте жоғары деңгейде өтті. Оркестр домбырашыларының атынан Махамбет Өтемісұлы университетінің алдында қарама-қарсы тұрған Дина апамыз бен Құрманғазы бабамыздың ескерткішіне гүл қою және де қала қонақтарын Оралдың кіреберісінен қарсы алу атын Исатай Махамбет бабаларымыздың ескерткіштеріне гүл қойып және осы Абай даңғылында ашылған ұлттық, яғни домбыра музейі ашылды. Өте жоғары деңгейде өтті шаралар және де осы жастар ресурсы ұйымдастырылған домбыра пати шарасына да үлесімізді қостық. Көптеген бүлдіршіндер қатысты, жаңа 40-50-ге жуық. Оның арасында өзімнің шәкіртім де болды. Шара басталып кеткен, бірақ та дей тұрған менде әлеуметтік желіден тікелей эфирден көріп, сол жерге ең жас бүлдіршін болды Әл-Фараби мектеп өнер мектебі оқушысы Жібек атты бүлдіршініміз сол жерде өнерін көрсетті. Қуантарлық өзім үшін де, қазақ үшін де, тұрғындарымыз үшін де өте жоғары деңгейде өтті. Енді домбыраға деген қызығушылығымыз мен үшін кеш басталды, бірақ дей тұрған менде осы Орал қаласына келіп ауылдан жаңағы ағаларымыздан үйренгеніміз бар. Орал қаласына келіп Құрманғазы саз колледжіне бағымызды сынап тапсырып көрдім. Жақсы жағымен түстім, енді сол жерде білім алып, оқуымды тәмамдап, қазір енді Рифқұлла Құрманғалиев атындағы Дәулеткерей қазақ аспаптар оркестрінде жұмыс жасап жатырмын және де ұстаздық жолдамын. Жас маман болсақ та енді қазағымыздың жаңағы жас бүлдіршіндерін осы ұлттық домбырамызды қазақылығымызды көрсетіп соларды таныту үшін жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы, керемет. Жалпы домбыра күнде өткізіліп жатқан шараларды айтып, домбыра туралы қазақтың қара домбырасы хақында әңгіме өрбітіп жатқан соң өзіңізден бір қонақ кәде сұраймыз. Аха, рахмет. Дәулеткерей бабамыздың Көроғлы күйін ойнап берейін.
келді. Керемет, үлкен рахмет. Жалпы Бекзат Мырза, Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің құрамына қосылу біздің Жайық өңіріндегі Қара домбырадан хабары бар барлық жастардың арманы, үлкен бір мәртебесі деп айтсақ та болады. Өзіңіз осы қатарға қалай қосылғаныңыз жайында білсек. Дәулеткерей оркестріне оқуымызды тәмамдағаннан кейін, сол салада дипломымызды алғаннан кейін бағымызды сынап көрдік. Тыңдалымнан өттік сол жерден. Қазағымыздың осы Құрманғазы, Дина апамыздың және де Дәулеткерей бабамыздың күйлерін, міндеттелген күйлерін сол жерде орындап, шоқтығы биік күйлер, жаңағы Серпер, Адай бар, Балбырауын бар, жаңағы көп орындалып жүрген. Дина апамыздан мысалы Намысқы деген күйлері, Дәулеткерей бабамыздан Құдаша, Қазақ желең деген сияқты міндеттелген күйлерін орындап, сол жерден тыңдалымнан өтіп, сынақтан өтіп, бағымыз жанып, сол жерде қазір жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы, керемет, рахмет. Жалпы мереке күндері біздің облысымыздағы Садақ ату және дартс федерациясының мұрындық болуымен де түрлі шаралар өткен болатын. Салдат Мырза, өзіңіз тоқтала өтсеңіз. Ассалаумағалейкум. Осы 6-шы шілде күні халықаралық спорт журналистерінің күніне орай Садақ атудан халық ашық турнир өткізген болатынбыз. Мына Орал қаласының спорт бөлім басқармасы бөлімімен бірге және Жайық пресс басшылығымен бірге орайластырылған болатын. Осы біздің турнирімізге 13 бұқаралық ақпарат мекемелерінен 13 өкілдері қатысқан болатын, оның ішінде ерлер және әйелдер арасында өткен болатын жарыс. Олимпиадалық садақ түрінен, классикалық садағынан. Енді айтып көтетін болсақ, садақтың тарихын айтып көтетін болсақ, осы садақ ату енді бұрынғы заманнан келе жатқан білесіздер ғой өзіңіз. Бес қарудың бірі ғой. Бес қарудың бірі. Алғашқыда енді ол қару жарақ садақпен соғыстарға қатысқан болатын, ел жаулаған болатын. Содан кейін біртіндеп оқ дәрілік қару пайда болғаннан кейін біртіндеп садақ ату жайлап спортқа көше бастаған садақтар спортқа айналып. Енді қазіргі кезде садақ ату спорты ең алғашқы олимпиада ойындарынан бастап 19 жылдан бері олимпиада программасында бар. Сол осы біздің бұқаралық ақпарат мекемелерінің қатысушылары олимпиадалық садақ түрінен қатысқан болатын. Енді спорт журналистикалық халықаралық күні 1924 жылы Википедиядан қараған кезде 26 жылы қоғамдық бірлестігі құрылған болатын, соның қатарына 130 ел кірген. Сол қазіргі кезде 1995 жылдан бері 2 шілде күнінен бастап аталып келеді екен осы мейрам. Сол бүткіл олимпиада спорттық жаңалықтарды барлығын осы бұқаралық ақпараттан көріп атамыз. Соның қатарында сол елдердің қатарында біздің қазақ елінің мамандары бар. Әрдайымда бізді алғашқы қатарда ақпарат беріп отырады, қандай спорт жаңалықтар болса да соларға алғысымызды білдіреміз. Енді өткен турнирімізді, қалалық ашық турнирімізді ерлер және әйелдерге бөліп тастадық. Оларға максималды түрде оларға олимпиадада қалай жарыс өтеді, солай сияқты бір-біріне әріптестер соперник етіп қойғызып, оларды жекелей сынап, өздерінің бақтарын сынап. Енді көбі олимпиадалық садақты бірінші рет ұстап көріп жатыр, қолдарына қалай ату керек екенін білмей, кейбіреулер керісінше ұстайды, кейбіреулер былай. Дегенмен бір-екі раз үйреткеннен кейін атып, пристрелок жасағаннан кейін жайлап біртіндеп садақты да меңгере бастады. Енді дегенмен тілшілерге қандай талап қойылды? Тілшілерге енді талап жарыс ережесін сақтау, ең бастысы сол қауіпсіздікті ережесін сақтау сол ғой. Дегенмен жарыс жақсы ойда деп
өтті деп ойлайым. Нысана қанша қашықтықтан көзделді? Нысана, мысалы, кеше өткен жарыста жақын жерден өткіздік. Енді бірінші рет қолдарына олимпиадалық садақтарын ұстап тұрғасын 15 метр қашықтықтан өткізген болатынбыз. Дегенмен сол нысанаға енді тигізуге де бірінші рет қиындау болған болар. Кеуірлерінде бірден оңай шығып атқандар бар. Кеуірлер оған дейін дәстүрлі садақпен атып жүрген журналистер болды арасында. Соларға да ыңғайлы болған болар атуға. Енді көбі бақтарын өзілдері бірінші рет сынап тұр. Енді жарыста, жарыс кезінде бірінші орын, екінші орын дипломдармен марапатталып, медальдармен және белсенді қатысқандарға номинациялар берінді. Ерекше көзге түскендерге. Жаңа енді өзіңізде атап жатырсыз, алғаш рет қолына осы бір кәсіби садақты алып тұр, алғаш рет тартып тұр деп, алғашқы уақытта не ескеру керек, не нәрсе ойда болу керек жалпы? Кәсіби маман ретінде енді денесін жарақаттап алмау үшін де бір сақталу керек қағидаларыңыз бар ғой. Алғашқы уақытта енді ең біріншіден бана айтқандай қауіпсіздік ережесін сақтау, содан кейін жаттықтырушының айтқан талаптарын орындау. Ол жаттықтырушы өзін садақ ату техникасын әдіс тәсілімен үйреткеннен кейін, мысалы, ең қарапайым түр, енді тұла бойын, спортшы өз тұла бойын бірден дүзе ұстау, орысша айтқанда асанка дейді, соны дүзе, және қалай айтады, техникасын дұрыс сату жөн түсіндірген кезде, соны бірден енді қағып алу, енді қиындау ату, любой адамға, енді келген адамға. Сондықтан да сол талаптарды орындау қарапайым, жаттықтырушыны тыңдауға. Ең бастысы. Өзіңіз кәсіби спортшы ретінде қолындағы қалам мен қағазын бір күн садақ пен жебеге алмастырған журналистердің қарым қабілетіне қандай баға бересіз? Қарым қабілеттері енді өте зор. Кейбір қарындастарымыз болды, ағаларымыз болды. Садақ бан айтып тұрмын, садақ ату қазақ халқының қанында болғандықтан бірден қарасам. Кімге де болса таңсық емес. Бірден үйреніп кетіп жатыр да, басында кішкене қиындау болған болар, енді түсініп кеткенше дейін. Содан кейін біртіндеп олардың результаттарда жақсы шыға бастады, соны айтқым келіп жатқан. Жаңа енді айта кеттіңіз, дәстүрлі садақпен машықтанып жүрген тілшілер де болды арасында деп, осы дәстүрлі садақпен олимпиадалық садақтың бір ара жігін ажыратып айтып берсеңіз, өзіндік әрқайсыңда өзіндік қиындықтары бар, өзіндік ережелері бар. Әрине, мысалы, дәстүрлі садақ ол біздің ата-бабамыздан келе жатқан садақтың түрі болып келеді. Ол ең басында садақ біздің заманымызда бұрын қай жылы пайда болды, содан бері қалай келеатыр, сол түрінде сақталған, ешқандай өзгеріске ұшырамаған, сол дәстүрлі садақ ол кезде көз мергендік, қол мергендік шеберлігін дамытады адамдарда енді. Ал мысалы, классикалық түрін алатын болсақ, ол сол бұрынғы заманнан келе жатқан садақ, қазіргі профессиональный садаққа, мысалы, ерекшелігі өте зор. Там, себебі көп деген эволюциядан өтіп келді садақ деген. Сондықтан да қазіргі профессиональный садақты айтамыз ғой, ода кәсіби садақта мен жерде атқанда тек қана дәлдікке атады. Спортшы тек қана дәлдік, неғұрлым оңға тиеді, соғұрлым ол мысалы айтсақ, олимпиадада орын алады деген. Сонда тек қана дәлдікке айтылған ғой. Соған жасалған садақ түр-түрі көп. Профессиональный садақ, мына кәсіби садақтарын. Сосын оларда прицелы бар, өзінің стабилизаторлары бар. Құралы бөлшектері автомат калашниковтан өте көп. Қазір кәсіби садақтың. Кәсіби садақта бір арнайы бекітілген көздеу құралдары барлығы болса, ал дәстүрлі садақта оның барлығын адам өзі атқарып тұру керек болады ғой. Иә, міндетті түрде. Жақсы, керемет, рахмет. Қымбатты көрермен, Күншуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатқанын еске саламыз. Бүгінгі біздің студиямызға меймандарына қояр сауал, жолдар ақжарма тілектеріңіз болса 28-58-69 байланыс номерлері сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Ал біз мазмұнды сұхбатымызды әуезді әннен кейін жалғастырамыз. Телеарна қосулы болсын.
Қымбатты көрермен, тікелей эфирдегі сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарламамызда мереке қарсаңында өткен мәдени шараларды айтып жатырмыз. Ал енді спорттық шаралардың да легіне тоқтала өтсек, Нұрсұлтан мырза, Астана күнінің қарсаңында спорттық шаралар да өткізілген болатын. Біздер облыс жастары болып, Астана күні қарсаңында әдеттегідей бір концерт ұйымдастыру емес, бір кешкі отырыс емес, басқаша бағытын алдық. Өйткені спорттық бағытты таңдадық. Олай жасаған себебіміз баршаңызға белгілі. 2024 жылы Париж жазғы олимпиадасы болады. Ол жерге жаңағы еліміздің намысын қорғайтын саңлақтарымыз қатысатын болады. Соған ең бірінші Астана күніне орайластырып, және осы Париж 2024 жазғы ойындарға қатысушы, еліміздің намысын қорғаушы спортшыларымызға қолдау көрсету мақсатында, яғни бұл жерде біздер жастар арасында емес, керісінше егде тартқан ардагер спортшыларымыз, яғни ардагер спортшыларымыздың арасында жолдастық кездесу ұйымдастырған болатынбыз. Бұл жердегі нақты біздің алға қойған мақсатымыз, біріншіден жаңағы ардагер спортшыларымыздың арасындағы жастармен қарым-қатынасты жақсарту, және де үлкен осындай спортқа еңбегі сіңген алдыңғы буын ағаларымызбен ақыл кеңес құрып, бір дізе қосып отырып жұмыс атқару деп айтсақ болады. Және бұл жаңағы Париж олимпиадасына қатысушы жастарды қолдау мақсатында болғаннан кейін, және біз бұны челлендж етіп басқа да облыстарға жолдадық. Өйткені біздің де бір осы Елорда күніне орай, біздің де бір жастардың да, осы ардагерлеріміздің де бір ел намысын қорғайтын жастарымызға аздаған болса да қолдауын сездірейік. Батыс өлкесінен осындай бір қолдаушылар бар екенін сезсінші ертең шаршалаңға шыққан кезде деген ниетпенен осындай келелі шараны іске асырдық. Өте тамаша өтті. Осындай керемет қолдау ол кісілердің дайындық барысына да бір ерекше шабыт сыйлайды. Иә, сондай бір ойларды ойлап отырып, өздеріміз жаңағы бұл шарада біз көптеген бағытты қамтып кеттік. Елорда күні қарсаңында және Париж олимпиадасына орай, оның ішінде және ардагерлерімізбенен жастарымыздың ортасындағы сабақтастықты да ұмытпай, осындай бір келелі шара өткізіп, күннің ыстығына қарамастан ардагерлерімізге де алғысымыз шексіз. Оның ішінде үш команда болды, жаңағы АЕСК ардагерлері деген бар бізде, Батыс Қазақстан облысының ардагерлері және Орал қаласының спорт ардагерлері, жаңағы оның ішінде самбошылар, күресшілер, волейболшылары бар. Барлығы келіп қатысып, ақыр айтып бізге ризашылығын білдіріп, осындай кереметтей жобаға челленджді және өздері болып, өздері сөйлеп, аға буын байтқанда атасы тұрып баласы сөйлегеннен бездеген, сол сияқты біз алдыңғы аға буындарымыз сөйлетіп, осы қолдау ретінде челлендж видеосын Ақтөбе облысына жолдаған болатынбыз. Жақсы, керемет. Ал енді келесі сауалым, белсенділердің басын біріктіріп, Тараз қаласында өткен байқау жайында болмақ, көне шаһарда өткен көрнекті шара туралы тарқатып айтып берсеңіз. Алдағы айда мен Тараз қаласында жассақ этно реалити жобасына қатысып келдім. Облыстан бізден жалғыз өзім барған болатынмын. Ол жаққа, мына жаңағы этно реалити жобаның басты мақсаты, бұл жаңағы қазіргі жас серпін жастарды, белсенді жастарды және жастар саясатында қызмет етіп жүрген мен әріптестерімді жаңағы бір жерге жинау арқылы осындай көне шаһардың тарихи тағылымын түйдіре отырып, жаңағы тарихқа қайтадан назар салып, көз салып, бір үлкен бір рухани серпін алатындай шара болды. Және ол жердегі спорттық шараларда, ұлттық жаңағы ойындарда барлық ұлттық нақышта, яғни этно бағытта өтті. Оның ішінде жаңағы дәстүрлі біздің садақ атуымыз бар, оның ішінде қазақша күресіміз бар, оның ішінде жаңағы бір елден ерек етіп айта кететін көмбе нан жабу дегенде ойын түрі болды. Жаңа бұл қыз балдарға арналған. Негізі бір облыстан бір ер бала, бір қыз бала шақырылған болатын, алайда кейбір жаңағы жастарымыздың бара алмауына байланысты біздің облыстан бір адам ғана барды. Сол жаққа барып, жаңағы бірінші күні ең басты біз тарихи мекендерді араладық. Оның ішінде жаңағы әулиеатаның өзінің жатқан өлкесі, содан соң Бауыржан Момышұлы атамыздың үлкен музейі бар сол жақта орналасқан. Сондай үлкен тарихи жаңағы Айша бибінің кесенесі деген сияқты
Қарахан бабамыздың әкесінесі деген сияқтыларды барлығын аралап, ең бірінші, байшысқа орыш айтқанда погружение дейді ғой. Сол жарыстың бір байшысқанда вайпына түсу деген деп ұқтым мен. Ең бірінші күн тарихи жерлерді аралатып, бізге көрсетіп, өзің жаңағы көне Тараз шаһарын көрсетіп, Талас өзенінің бойында небір ескерткіштерді көрсету арқылы бізді сол жарысқа бір бейімдеп алып, өте керемет, осы жері маған қатты ұнады. Бір бейімдеп алды дағыны, екінші күн этно проектқа салып жібергенде, сен тіпті ана жерде өзіңнің ұлттым, жерім деген нәрсе жүрегіңде кәдімгі тайша тулап тұрады екен. Жүректегі бір отаншылдықты оятып алды ғой. Отаншылдықты оятты. Жаңағы керемет, өте мен қатты риза болдым бұл нәрсеге. Сөйтіп Тараздық, жаңағы оңтүстік әріптестеріміздің осындай бір проект жасағанда мен қатты риза болдым. Оған дейін бұл шара оларда облыстық деңгейде өткен екен, ал осы жолы бұл республикалық деңгейде өтіп отыр осы шара. Шара өте жоғары деңгейде өтті. Бұл жерде жаңағы біздерде арнайы лауазымды жастарды, яғни жастар саясатында мекеме басшысының орынбасары, мекеме басшысы деген сияқты жастарды бөліп алып, арасында жаңағы таңдау арқылы, оның ішінде жаңағы өзің өтуге тиісті болған жаңағы тесттер болады деген сияқты, соларды арқылы капитан командаларды сайлап алып, сол арада мен бір неде капитан команда болып, және басқа жастардың арасында коллаборация жасау арқылы ұйымдастырушылардың басқа облыстың жастарының барлығын жаңа бір командада 6 адам болатын болса, соның жаңағы біреуі капитан команда, қалғанын ұйымдастырушылар басқа облыстардан коллаборация жасау арқылы, яғни бір бірімен алмастыру арқылы саған команда жасақтап береді. Ол дегеніміз әр өңірдің жастарын бір бірімен араластыру мақсатында өте керемет жасалған дүние деп ойлаймын. Сондай бір мысалы менің командамда Ақтөбе облысынан да адамдар болды, менің жаңағы командамда Жамбыл облысының өзінің жаңағы азаматтары мен азаматшылары болды. Өте жаңағы біз танысуға да білісуге де жаңағы ол жақтың менталитеті, ол жақтың жаңағы тілдік қорлары, сөйлеу мәнерлері деген сияқтының барлығын бір сол уақытта керемет бір сабақ ретінде алып келдім өзіме. Және біз ол жарыстан жүлделі 3-ші орын алып келдік. Өте жоғары деңгейде өтті, керемет болды деп айта аламын. Және маған ең берген жаңағы берері мол шара болды дейтін себебім бұл жердегі жаңағы өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды, өзіміздің спортымызды, өзіміздің ұлттық жаңағы тағамымыз, көмбенен біздің батыс қазақстан облысында ұмытылып бара жатқан яғни бір тағам дайындаудың әдісі өте қызықты екен. Мен де қазіргі таңда сол ойлап жүрмін, неге бізге батысқа солай жасамасқа деген сияқты. Енді алдағы уақытта бұны проект ретінде қарастырып жатырмыз. Мүмкіндігі болып жатса сол нәрсені айтылды, ендігі мәселе осы нәрсені жасасақ па деген ойымыз тұр. Одан кейін жаңа қарапайым сиыр сауудан да жарыс өтті қыздар арасында. Ол дегеніңіз өте тамаша ғой. Қазіргі жастар кейбірі жаңағы білетін шығар, бірақ та жастар арасында осындай насихатталып бір жарыс түрінде өткені ол әрине өте қызықты біріншіден. Екіншіден жаңағы қол білегінің жаңағы күшін талап ететін сондай бір спорттың түрі деп айтсам артық айтқан болмас еді. Өйткені бізге көзге көріп ауылдан шыққаннан кейін көзге көріп оңай нәрсе болғанменен кейбір шаһардың қыз балдарына ол өте қиындыққа соққан жай болды сол жерде. Өйткені сиыр сауу да оңай емес екен ғой деп таңдайын қаққан қыздар болды. Қыз балдарымызды жалпы бұрымдыларды сиыр сауу және де жаңа көмбе нан жабумен сынаса ер жігіттеріміз қалай сыналды? Қайсы ерекше ұнады? Ер жігіттеріміз қазақша күрес, оның ішінде одан кейін арқан тартыспенен садақ атуы бар, қол күресі болды, ләңгі тебу деген спортымыз. Былайша айтқанда сыртынан қарап тұрсаңыз оп оңай нәрсе сияқты, бірақ ата бабаларымыз кезінде оның да техникасы болу керек. Оның да техникасы, өзіндік бір ерекшелігі, өзінің де бір қиыншылығы бар үлкен спорттың түрі деп айталамын мен мысалы. Жақсы, керемет, рахмет. Шақыртуымызды қабыл алып, студиямыздың төрінен табылғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жалпы осындай керемет, игі бастамалардың басы қасында жүре беріңіздер, еңбектеріңіз жемісті болсын. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.